Қайырлы кеш, ардақты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Жадыра Серікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Ел президенті үкіметке үлкен мін тақты. Елдегі ахуалды түзетуге екі апта берді. Орындамаса министрлер кабинеті отставкаға кетеді. Тіршілік тұтамдап таусылады. Бүгін жетісулықтар үш танымал тұлғасынан, үш ардақты азаматынан айырылды. Ынта жігер жетелер. 200-ден аса талдықорғандық бизнес бастау бағдарламасы көмегімен өз істерін ашып, кәсіпкерлік жолына түсті. Демалыс дегенді ұмытыңыздар. Бүгін Елордада үкіметтің кеңейтілген отырысын өткізген ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Ол министрлерге, әкімдер мен президент әкімшілігі қызметкерлеріне демалысқа шығуға тыйым салды. Жаздың жартысы өтті. Енді сіздерге ешқандай еңбек демалысы жоқ. Өйткені елде төтенше жағдай орын алып отыр. Демалыс дегенді ұмытыңыздар деді. Қауырт қимылдап елдегі ахуалды жақсартуға тапсырма берді. Үкімет жұмысы сын көтермейді. Президент пәрмен етеді, қазына қаржы бөледі, десе де қарқ боп жатқан халық жоқ. Эпидемиологиялық ахуал мемлекеттік құрылымның халық сенімінен айырылған айқындады. Президент пікірінше кризис әлеуметтік теңсіздікті көрсетті. Мемлекеттік аппарат өкілдерінде тәжірибе, білім, тың бастама, батылдық жоқ. Жаңа бастамаларды жүзеге асыратын тың кадрлер керек, деді мемлекет басшысы. Мемлекеттік аппаратқа білімді, білікті, ой ұшқыр, адал мамандар керек. Бізде осындай азаматтар жеткілікті ме? Теперь задумайтесь. Соответствует ли присутствующая здесь команда указанным критериям? Полагаю, члены правительства, акимы трезво оценят свои возможности. Хотя с самокритикой у нас зачастую бывает весьма трудно. И примут решение в пользу, естественно, государства. Өткелде ат ауыстырмайды қазақ. Қазір кадр ауыстырып, уақыт жоғалтатын кез емес. Президент үкіметке ренішін жасырмады, десе де қалыптасқан ахуалды екі аптада жақсартуларын талап етті. Соңғы мүмкіндік. Олай болмаған жағдайда үкіметтің осы құрамда жұмыс істеуі туралы нақты мәселе қозғалады. Қасым Жомарт Тоқаев халықтың денсаулығын түрлі эксперимент алаңы еткен денсаулық министрлігіне де сын айтты. Қазақстанда дәрі мен медициналық бұйымдардың көптеген түрін өндіруді жолға қоятын кез келді. Қашанға дейін импорттық дәрілерге тәуелді боламыз. Намысымыз қайда? Өңірлерде ахуалды түсіндіру жұмыстары жеткіліксіз жүргізілуде. Халықты үрей мен қорқыныш билеген. Тіпті олар өздеріне қажет емес дәрілерді де сатып алып жатыр. Адамдар әлеуметтік желідегі әртүрлі күмәнді ақыл кеңестерге құлақ асуда. Кол орталықтардың тәулік бойы қызмет көрсетуін қамтамасыз етіп, жұмысын күшейту керек. Беделді дәрігерлер, телемедицина, телеарна және әлеуметтік желі арқылы емделудің дұрыс жолдарын үйретіп, жүйелі түрде түсіндіруі қажет. Тергеу жүргізу керек. Президент үкіметтің кеңейтілген онлайн отырысында осылай деді. Қысылтаяң шақта халықты сарсаңға салған адамдар мен қиындықтарға кінәлі барлық жауапты тұлға жауапқа тартылуы тиіс. Жіберілген қателіктер мен олқылықтарды анықтайтын арнайы комиссия құру қажет. Бұл комиссия қазіргі ортақ жұмысқа кедергі жасамай, тексеріс жүргізіп, маған ұсыныс беруі керек. Пандемия кезінде өзге салалар ұмыт қалмауы керек. Президент мектептердің алдағы жаңа оқу жылына дайындығын пысықтады. Министрліктің дайындығына күмән келтіретінде жасырған жоқ. Себебі қашықтықта өткен 3-ші және 4-ші 90-да мұғалімдердің 20% үйінде интернет пен компьютер жоқтықтан тиімді оқыту жұмысын жүргізе алмаған. Мектептердің балансындағы 400 мыңнан астам компьютердің тек 40% ғана іске жарады. Бұл әкімдіктер мен министрліктің жұмысының нәтижесі. Әкімдіктер жаңа оқу жылына дереу дайындалып, мектептер мен шегелеген мұқтаж отбасыларды қажетті техникамен жабдықтауға тиіс. Онлайн оқыту ісі отандық оқу ағарту ресурстарының пайда болуына тың серпін берді. Бүгінде 380-нен астам осындай ресурс тегін трафикке қосылды. Бұл жақсы тәжірибе. 2021 жылы Жер кодексінің жекелеген нормаларына жарияланған мораторий аяқталады. Ғарыштан мониторинг жасау барысында осыған дейін мемлекетке игерілмеген 7 миллион гектар жер қайтарылған. Жер шетелдіктерге сатылмайды. Бұл мәселеге енді оралмаймыз. Бірақ
агроөнеркәсіп кешенін дамыту үшін инвестиция мен технологияны тартуға тиіспіз. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев экология министріне елді мекендер маңындағы қоқыс үйіндісі мәселесін шешуді тапсырды. Мектептерге экологиялық сауаттылық пәнін енгізу керек деген бастама көтерді. Ел екі ай карантинде отырып табыс азайғанда азық-түліктің қымбаттағанын айтып жауаптыларды сынға алды. Экономикаға серпін беретін шаралар мен ұсыныстарды мемлекет басшысы өзінің екінші жолдауында айтатын болады. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент телерадио кешенінің көмегімен. Нұрсултан. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 1726 адам тіркелді. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұрсултан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққан адам саны 55 мыңға жуық, оның 32 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 264-ті көз жұмған. Алпыстың асқарына енді шығып ет. Бүгін жетісулық белгілі де беделді азамат Алматы облыс әкімінің орынбасары Серікжан Ислямұлы Бескемпіров өмірден өтті. Ол 1959 жылы Үштөбе қаласында туған. Алматы энергетикалық институтының түлегі, еңбек жолын Үштөбе ет комбинатынан бастаған. Нарық заманда Темірлан Айдын өндірістік кооперативтерін басқарған. 2000 жылдан мемлекеттік қызметте. Қаратал Панфилов аудандарына Текелі қаласына әкім болды. Соңғысында 7 жыл тер төкті. Тоқырау тұралатқан кен қаласының аяқтан тұруына жаңа альтернативті жобалар жүзеге асырылуына негіз қалады. Жаңа жұмыс орындарын ашты. Мұны қалаларды дамыту бағдарламасына жемісті жетекшілік еткен үшін құрмет орденмен марапатталды. 2012 жылы Алматы облыстық мәслихатының хатшысы лауазымына тағайындалды. Артынша іскерлігі еленіп облыс әкімінің орынбасары қызметіне ауыстырылды. Аймақтағы ең ірі сала агроөнеркәсіп кешенін дамыту сеніп тапсырылды. Ол елбасының тапсырмасына сәйкес облыс әкімімен бірге қант қызылшасын қайта жаңғырту, отандық ақ қант өндірісін дамыту ісіне үлкен үлес қосты. Ерен еңбегі үшін мемлекет басшысының алғысын алды. Ол аяулы перзент, асыл жар, ардақты әке еді. Жары Айбаршын екеуі екі ұл өсіріп төрт немере сүйді. Тосын қаза барша жетісулықтарды күйзелтіп кетті. Серікжан Ислямұлының жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталмақ. Алдынан жарылқасын. Серікжан туралы айтсақ, ек сөйлемейді, тағы көп сөйлемейді, ол да үлкен қасиет жігіткен. Берген іскерлік жағынан, берген тапсырманды орнымен тым жақсы орындайды. Мен арғашын жүрген жерімде айтып жүрмін. Серікжанмен бірге мынау ауыл шаруашылықты біз өсетіп дамыттық. Қазір көрдіңіз бе, көлемі де бәрлі жағынан қандай көтерді. Ел басы тапсырма берді. Мен бір өзім оны ешқашан жасалмайдым. Екі завод іске қостық. Қазіргі кезде 14 мың көлемін жеткіздік. 14 мың гектарға. Серікжан оның ішінде үлесі өте зор. Ол жағынан қатты құрметтеймін, сыйлаймын. Сол үшін мен тока рахмет айтқым келеді. Рахмет. Бүгін Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов та пневмониядан көз жұмды. Қайрат Қажыманұлы 1964 жылы Шығыс Қазақстан облысында туған. Қарағанды мемлекеттік медицина институтының түлегі. Еңбек жолын 1991 жылы бастаған. Іс тәжірибе жинақтай келе 2001 жылы Глубокое аудандық санитариялық эпидемиологиялық станциясының бас дәрігері болды. 2013-2016 жылдар аралығында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі мемлекеттік санитариялық эпидемиологиялық қадағалау комитетінің Ақмола облысы бойынша департаментінің Ақмола облысы тұтынушылар құқықтарын қорғау департаментінің басшысы лауазымдарында болды. Кейін Алматы қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы болып тағайындалды. 2019 жылдың мамырынан бастап Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері қызметіне ауысты. Сырқаттанғанша коро індетпен күрестің алғашқы шебінде жүрді. Артында үш баласы қалды. Өңір басшысы Амандық Баталов марқұмның отбасына, туған туыстарына қайғыра көңіл айтты. Өзінің Facebook парақшасында ол Гиппократ антына берік болып, індетпен күрес кезінде көз жұмды деп жазды. Жәнегі жұмыстағы 70%-ға дейін қашықтықта жұмыс істеу керек. Осы жағдайлардың бәрін сақтау керек. Өзіңізді, денсаулығыңызды, өзіңіздің өміріңізді сақтау үшін керек. Егер осыны
тез сақтап, мына вирустың, мына шынжырын үзсек, таралуын. Со кезде біз тезірек өзімізді жазыламыз, карантинда уақытында жабылады. Өмір өткінші, бүгін жетісулықтар Алматы облысының құрметті азаматы Бекен Қасқарбекұлы Ерденовті да ақтық сапарға шығарып салды. Ол Ақсудың тумасы, 1948 жылы Қарагөз ауылында туған. Семей малдәрігерлік институтының түлегі жастайынан белсенді болған. Комсомол, партия құрылымдарында түрлі қызметтер атқарған. 1989 жылы Сарқан ауданындағы Көгөзек совхозына директор болып тағайындалады. Артынша Талдықорған облыстық ауыл шаруашылық басқармасы бастығының орынбасары лауазымына дейін өседі. 1996-2003 жылдар аралығында асыл мал тұқымын асылдандыру орталығы ашық акционерлік қоғамының президенті болды. 2003 жылдан орталықтың директоры, ол отандық мал тұқымын асылдандыру ісіне үлкен үлес қосқан ғалым. Мал шаруашылығындағы селекциялық жұмыстар тақырыбында жазылған 10-нан аса ғылыми жұмыстардың авторы. Еңбегі елеусіз қалған жоқ, ол құрмет орденімен марапатталған. Ерен еңбегі үшін және бірнеше мерейтойлық медальдардың иегері. Талдықорған қаласының Алматы облысының құрметті азаматы. Ауыл шаруашылығы саласының үздігі, Қазақстан агроөнеркәсіп кешенінің құрметті еңбеккері. Бекен Қасқарбекұлының жақын, жарқын бейнесі елеулі еңбегі ел санасында сақталады. Алматы облысынан 8 адам Қазақстан Республикасы парламенті сенатына депутаттықтан үміткер. Арнайы комиссия алғашқы үшеуін тіркеп үлгерді. Өзгелері тиісті құжаттарын жинастырып жатыр. Кандидаттардың дені өздерін өзі ұсынғандар. Оларды таңдау құқығы аймақтағы аудандық, қалалық, облыстық мәслихат депутаттарына тиесілі. Депутаттық корпуста 300-ден аса адам бар. Үміткерлерді тіркеу 23 шілде күні аяқталады. Артынша оларға үгіт-насихат жұмыстарына 18 күн мерзім берілді. 11 тамыз тыныштық күні биыл сайлау науқаны ерекше күрделі қару індет жағдайында өткелі жатыр. Осыған байланысты қауіпсіздік басты назарда. Всех кандидатов мы проверили на соответствие предъявленных. Барлық кандидаттарды біз сайлау заңы аясында тексеріп шықтық, түгелі талап шарттарға сәйкес болып шықты. Сайлау алды үгіт-насихат күндерінде және сайлаудың өз өтетін күні санитарлық эпидемиологиялық талаптардың бәрі қатаң сақталатын болады. Қазақстандағы дағдарысқа қарсы шараларға шамамен 6 триллион теңге бағытталды. Оның 3,5 триллион теңгесі республикалық бюджеттен, қалғаны бюджеттен тыс қаражат есебінен. Бұл туралы қаржы вице-министрі Берік Шолпанқұлов орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз жиында мәлімдеді. Вице-министрдің айтуынша, жұмыспен қамтудың жол картасын қаржыландыруға 1 триллион теңге қарастырылған. Енді өңірлер инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асырып, 250 мың жұмыс орнын құралады. Сондай ақ қарапайым заттар экономикасы бағдарламасын жүзеге асыруға бюджеттен тыс қаражаттан қолдау көрсетіледі. Яғни нақтырақ шаруашылық жүргізуші субъектілердің айналым қаражаттарына 8% жеңілдікпен несие беру және инвестициялық жобаларға жылдық 6% жеңілдетілген несиелерді кеңейтуге 1 триллион теңге қарастырылған. Мемлекеттік бағдарламаны дамытуға 240 миллиард теңге бөлінді. Оның 50 миллиарды агроөнеркәсіпті субсидиялауға, жұмыспен қамтудың еңбек бағдарламасын іске асыруға бағытталған. Бизнестің жол картасы бойынша 8,14 миллиард теңге. Әлеуметтік саланы дамытуға, оның ішінде ауыл ел бесігі жобасы мен елді мекендердегі инженерлік құрылымдарға 55 миллиард теңге қарастырылған. Эпидемиологиялық жағдайға қарсы шараға 125 миллиард теңге. Соның ішінде медициналық қызметкерлер және тағда басқа мамандарға қосымша ақша төлеуге және жұқпалы аурулар ауруханасын салуға қаражат бөлініп отыр. Бастау бизнес кәсіпкерлікке баулу бағдарламасы жұмыс үстінде. Талдықорған қаласы бойынша 200-ден аса адам жоба қолдауымен үлкенді кішілі кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Олардың дені кәсіпкерлік негіздеріне де осы бағдарлама аясында оқытылғандар. Талдықорғандық Асыл Мұрат Сабыржанов жас кәсіпкер. Ол автокөліктің жарық шамдарын жөндеумен айналысады. Бұл кәсіпті ол бастау бизнес бағдарламасына сүйене қолға алған. Оқыту курсынан өтіп, өз жобасын ұсынғаннан кейін 500 000 теңге грант ұтқан еді. Бұл қаржыға қажетті құрал саймандарын сатып алды. Бизнес бастау проектісін мен ең алдымен әлеуметтік желілерден білдім. Адресін көріп, сол адрес бойынша барып тіркелдік. Тіркелгеннен кейін
біз 20 күндік бір айлық обучениені өттік оқуды. Осол оқу кезінде бізге біздің бизнес-жобаны жазуды, бизнес-жобаны жүргізуді, қалай оны іске асырудың барлығын үйретті. Оған үлкен рахмет біздің оқытушыларға. Қазір пандемия кезінде бастау бизнестің оқыту курстары онлайн форматта өткізілуде. Жалпы өңірде 3000-ға жуық адамға кәсіпкерліктің қыр-сырын үйрету жоспарланып отыр. Жобаға қатысу тәртібі оңай. Жұмыспен қамту орталығынан жолдама алу жеткілікті. Бастау бизнес жобасы көптеген жұмыссыз адамдарға және кәсіпкерлерге үлкен мүмкіндіктер ашып отыр. Биылғы бірінші поток оқып бітті, 100 адам. Екінші потокты міне жинап бастап отырмыз, 100 адам тағы да оқытуға. Үйінде отырып, компьютерде өзінің жеке кабинетіне кіріп, Атамекен Академия сайтында оқиды, оқу тегін. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы арқылы жүзеге асатын бастау жобасында әр қатысушыға жеке-жеке көңіл бөлінеді. Бизнес жаттықтырушылар салық, бухгалтерлік есеп, тайм-менеджмент құру, маркетинг және өз ісін жүргізуге қажетті барлық білім-білік дағдыларына баулиды. Әрі қарай кәдеге жарату әркімнің өз іскерлігіне байланысты. Амина Құдайберген, Еламан Райымбекұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Шартарапқа шолу жасысақ, бүгінде әлемде 12 миллион 400 мыңға тарта адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 560 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 7 миллионнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Жаһандағы соңғы жаңалықтар келесі топтамада. Қырғызстанда тәж вирусына қатысты жағдай ушығып тұр. Көрші елдің денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері науқастар санының күн санап артып жатқанын айтып дабыл қағуда. Елде коронавирустан гөрі пневмониядан қайтқандар көп. Мәселен, соңғы тәулікте індет жұқтырудың 350-ден аса дерегі тіркелді. Ең көп науқас Бішкекте. Мұнда ауруханаларда орын тапшы. Перуде аязға байланысты төтенше жағдай жарияланды. Қазір елдің оңтүстік шығысында аяз. Мұндай суық бұл өңірде бұрын-соңды болмаған. Сықырлаған аяз Сидикака көлінің жағасындағы Пуна аймағында қамтыды. Тәуліктік орташа температура 0-ден төмен. Кей жерлерде минус 12 градус көрсетіп отыр. Өзендерде мұз қатқан, жергілікті тұрғындар суыққа төзе алар емес. Оның үстіне Перудің кедей халқы антисанитария жағдайында өмір сүріп жатыр. Ауа райына байланысты билік 72 ауданда төтенше жағдай жариялады. Париждегі Роден мұражайы мүсіндердің қолдан жасалған көшірмелерін сатып жатыр. Өйткені пандемия кесірінен мәдени нысанның шығыны артқан. Негізі бұл мұражай 1919 жылы ашылған. Былтыр мұнда 570 мың адам келген екен. Олардың көбі шетелдік туристер. Алайда жаһандық індетке байланысты шекаралар жабылғандықтан биыл келушілердің саны 200 мыңнан аса қоймас деген болжам бар. Француз мүсіншісі Роден көз жұмғаннан кейін мәрмәрден жасалған жұмыстарының көшірмелерін қолдан қайталап, оларды сатуға рұқсат берген. Енді мұражай соның арқасында шығындарының бір бөлігін жабуға ниетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Елдана Сәрсенбаева, Жетісу арнасы. Ертеңнен бастап Алматы облысында қатаң режимдегі 2 күндік карантин енгізді. Яғни 11-12 шілде күндері өңірдегі базар, сауда-саттық нысандары, өндірістік өнеркәсіптік кәсіпорындар жұмысы уақытша тоқтайды. Қаладағы қоғамдық көлік қызметіне де мүлде шектеу қойылады. Тұрғындарға себепсіз үйден шығуға, табиғатта тынығуға тыйым салынған. Жаңа қаулыға сәйкес тәртіп бұзған азаматтарға 83 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Бұл туралы Алматы облысы әкімінің баспасөз қызметі хабарлады. Қазіргі таңда аймақта инфекцияның таралу көрсеткіші 3,4%-ға жеткен. Бір тәулік ішінде індетті жұқтырған 108 адам анықталыпты. Бүгін түнгі сағат 12-ден бастап облыста 2 күндік қатаң карантин шаралары енгізіледі. Бұның шараның басты мақсаты 2 күн ішінде облыстағы азаматтардың жүріп-тұрысын тоқтату. Себебі демалыс күндері біз өзіміз байқайтымыздай, ел базарлайды, ел көкке шығады, тәртіп бұзылған жағдайда. Азаматтар қолданыстағы заң нормаларына сәйкес 83 мың теңгеге дейін айыппұл салынатын болады.
Жалғастырамыз. Үйінде заңсыз дәрі саудалаған азаматша ұсталды. Дерек Кербұлақ ауданына қарасты Алтынемел ауылында тіркелген. Тергеу барысында полицейлер 63 жастағы әйелдің ауылға дәрі-дәрмек әкеп, үйден үстіне ақша қосып сатып жүрген анықтаған. Оның бұл кәсіппен айналысуға ешқандай рұқсат қағазы болмаған. Яғни медициналық қызмет көрсетуге еш құқығы жоқ екені белгілі болды. Қазір алыпсатар әйелге қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізілуде. Сөрелерде медикаменттер мен дәрі-дәрмектердің дерлік барлық түрлері өз бағасынан жоғары мөлшерде сатылған. Сондай ақ белгілі болғандай аталмыш орын заңға қайшы жұмыс істеген. Тексеру барысында 60-қа жуық дәрі-дәрмектің түрі тәркіленді. Қазіргі уақытта тергеу жалғасуда. Аталған дерек бойынша тиісті шаралар қабылданып, кінәлі тұлғалар қолданыстағы заңнамаға сәйкес жауапкершілікке тартылатын болады. Банк картасынан ақша ұрлау дерегі әшкереленді. Оқиға Көксу ауданында тіркелген. 64 жастағы тұрғын полицияға банк карточкасының ұрланғанына және картадағы 130 мың теңге ақшаның қолды болғанына арызданған. Тексеру барысында ол тәртіп сақшыларына жақын күндері өзен бойында 2 күн демалғанын хабарлады. Жоғалған карточкасын тіпті оған қоса оның құпия коды жазылған конвертті өз қолымен бейтаныс жас жігіттің сөмкесіне уақытша сала тұрғанын да жеткізді. Алайда сенген адамы алаяқтық жасайды деп ойламапты. Карточкада ірі сомада ақша барын сезген жігіт болса, бірден ізін суытқан. Жедел іздестіру кезінде қылмысқа қатысы бар деген күдікпен Алматы қаласының 22 жастағы тұрғыны ұсталды. Бұл тартпас айғақтар арқасында ол картадағы барлық соманы шешкені және өз қажеттіліктеріне жұмсаған мойындады. Бұл дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Халықаралық садақ ату федерациясы шілде айының 15-інде жаңа жарыс күнтізбесін ұсынады. Ол бойынша санитарлық гигиеналық талап пен қауіпсіздік шаралары толық сақталуы тиіс. Болгарияда 19 футболшы коронавирусқа шалдықты. Триатлоннан Қазақстанда өтетін халықаралық турнир кейінге шегерілді. Осы және өзге де спорт жаңалықтары Жарқын Нұрланұлының бейнематериалында. Болгариядағы екі футбол командасының 19 ойыншысы жергілікті зертханада жіберілген қателік салдарынан коронавирустық инфекция жұқтырды. Бастапқыда Царско Селы командасының қорғаушысы Мартин Кавданский COVID-19-ға шалдыққан, алайда оның коронавирусты анықтауға тапсырған тесті теріс нәтиже көрсетті. Одан соң ол Қара теңіз командасына қарсы матчқа жіберілген. Осылайша сараптамада кеткен қателік екі топтың да жаппай инфекция жұқтыруына әкеліп соқты. Мәселен, Царско Селы командасында 3 жаңа жағдай тіркелсе, Қара теңіз ұжымында 16 коронавирус жағдайы анықталды. Коронавирус пандемиясына байланысты триатлон бәсекесі 2021 жылдың 15 тамызына шегерілді. Айта кетерлігі, былтыр аталған додаға 50 елден 1400 спортшы жиналған. Қатысушылар әуелі 2000 метрге жүзіп өтіп, 90 шақырым велосипедпен, ал жүгіру бойынша 21 шақырым қашықтықты бағындырды. Қазақстандықтар ішінде ең үздік көрсеткішке Астана велокомандасының менеджері Александр Винокуров қол жеткізген болатын. Ол барлығын 4 сағат 9 минут 8 секундта бағындырды. Футболдан Қазақстан ұлттық құрама командасы Черногорияға қарсы жолдасы кездесу өткізеді. Ойын 11 қарашада Подгорицада ұйымдастырылады деп жоспарланған. Бұған дейін Қазақстан мен Черногория 3 рет кездесті. Оның біреуі жолдасық болса, екеуі әлем чемпионатының іріктеу кезеңінде бір-біріне қарсы ойнаған. 3 кездесуде де отандастарымыз Черногорияға ірі есеппен ұтылып қалды. Жарқын Нұрланұлы, жетсу ақпараттар қызметі. Ардақты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман болыңыздар.